Елордалық Ерлановтар отбасы әр демал сайын табиғат аясына шығып, бірге уақыт өткізуді әдетке айналдырған. Айтуларынша таза ауада сейіл ғұрып тамақтану әсіресе балалар үшін қызық. Демалыс күндері отбасымызбен осылай көкке шығып қаланы сыртына осындай тамақтарымыз жайып, тамақта сіңімді болар таза ауада. Және де отбасы құндылықта арттыруға деген үлкен себептер деп ойлаймын. Өстіп отбасымен шығып, таза ауада ойнап, балалар емін еркін қаланың ұшуынан тынығып, өте керемет демалыс болып өтеді. Бүгінде пикникке шығуды әдетке айналдырған тұрғындар көбейген. Алайда барлығы бірдей қоғамдық ортадағы тамақтану тәртібін сақтап жүрген жоқ. Орындарындағы қоқысты кейде біз жинап жатамыз дейді жауапты мамандар. У нас парк очень большой, да, парк. Саябақ аумағы өте үлкен. Таныш және шулы аймақ болып екіге бөлінеді. Келушілер өзіне ыңғайлы болса, кез келген жерге отыра алады. Ешқандай шектеу және арнайы бақылау жоқ. Дегенмен отырған жерін ластап, қоқыс шашып кететіндер де табылады. Қазіргідей күн жылы уақытта тазалық жұмыстарын күшейтуге тура келеді. Ішкі территорияның тазалығына жауапты мамандар үздіксіз жұмыс істейді деуге болады. Жалпы отбасылық мұндай демалысқа тұрғындар саябақтан бөлек қаланың кез келген жеріне шыға алады. Сол себепті маусымдық тазалау жұмыстары тек арнайы орындарда ғана емес, қала бойынша 2 есеге дейін күшейтіледі дейді аудан әкімдіктері. Ауданда 6 саябақ, 1 ботаникалық сад, 41 сквер және 2 бульвар орналасқан. Жалпы аумағы 393 гектарды құрайды. Күнделікті санитарлық тазалауда көшелерде және саябақтарда мыңнан аста адам және 20-ға жуық арнайы техника жұмылдырылған. Демалыс күндері 2-3 есе ұлғаяды. Сондықтан да біз тазалауды күшейтеміз. Күнделікті 4-5 арнайы техникамен қоқыстар шығарылады. Дегенмен мамандар адамдардың қоршаған ортаға деген көз қарасы мен пикник әдебін сақтауы жыл сайын жақсарып келе жатқанын айтады. Қала ішіндегі саябақтарға келгенде жеңіл-желпі тамақтарымызды алып келеміз, өйткені бұл жақта от жағуға болмайды деген сияқты. Одан бөлек біз қоқыстарымызды, яғни өзімізбен бірге жинап алып кетіп жүреміз. Ең бірінші айналаның тазалығын ескеру керек. Бізде қазір қараша келгенде қай жерге қарамасаң қоқыс лақтырылған. Соны кім жасап жүр? Соны жасап жүрген өзіміз. Сондықтан ең бірінші шығатын кезде соның бәрін ойластырып шығу керек. Қалған қоқысын салып жүретін өзің жаңағы неше түрлі целлофан пакеттер толып жатыр, соны алай жүрген дұрыс. Дәл содан кейін жалпы қоғамдағы орында өздерінің мәдениетін сақтау керек та бірін бірі сыйлай білу керек. Кейін кеткен соң үнемі артыңнан жинап жүру керек. Отын болса соны кейін ұшыру. Әдепті жүрсін, әдемі жүрсін, өзіміздің ортамызды әдемі қылып жүргенге не жетсін. Қоқыс тастамай, ештеңені жақпай, балдарға да үлгі болады, өнеге болады. Көкке шыққан адамдарға, пикникке шыққан адамдарға өстіп қаланы ластамай, қалаға әрқайсымыз өз үлесімізді қоссақ, табиғатымызды қадірлеп, аялап, осындай таза ұстауға тырысайық. Иә, мәдениет әркімнің өзінен басталады. Алайда адамды қоғам, қоғамды адам тәрбиелейді. Сол үшін тазалықты сақтау барлығына ортақ міндет екенін ұмытпағанымыз абзал.